Басты ақпараттық арна жұмысын жалғастырады. Келе эфирде жаңалықтар студияда Ғазиза Мұхамеджанова. Армысыздар. Қырғызстанда нөсерден кейін сел жүріп, 5 адам опат болды. Тағы 2 адам із-түзсіз жоғалып кеткен. Оқиға Ош облысындағы Ноокат ауданында болған. Мұнда төтенше жағдай жарияланды. Өңірде 2 көпір бүлінген, ондаған ауланы су басты. Электр тарату желілері зақымданған. Соның салдарынан 3000-дай адам жарықсыз отыр. Ал Пакистанда кейінгі бір аптада аптап ыстықтан 600-дей адам қайтыс болды. Тағы 1000-ға жуығы ауруханаға түскен. Көбі елдің ең ірі қаласы Карачидің кедей аудандарының тұрғындары. Кейінгі күндері мұнда температура 40 градустан төмен түспей тұр. Бірақ өңірде ылғалдылық жоғары, оның үстіне жел жоқ. Сондықтан ауа температурасы 49-50 градустай сезіліп жатыр. Мамандар келесі аптаға дейін осылай ыстық болатынын ескертеді. Мұндай жағдайға электр желілері шыдас бермейді. Жарықты сөндіру оқиғалары жиілеп кеткен. Содан тұрғындар кондиционерлерді қолдана алмай әлек. Иранда кезектен тыс президент сайлауы өтті. Учаскелерінің жұмыс уақытын созуға тура келген. Өйткені дауыс берушілер көп болған. Күн қатты ыстық болғасын жұрт тек кешке таманғана келе бастапты. Қазір дауыстар саналып жатыр. Ресми нәтижелер 2 күннен кейін жария етілуі тиіс. Негізі президенттікке 4 үміткер таласқан. Бұл парламент төрағасы, Иранның жоғарғы жетекшісі жанындағы кеңесші орган мүшесі, бұрынғы әділет министрі мен бұрынғы денсаулық сақтау министрі. Егер осы үміткерлердің ешбірі 50% межеден аса алмаса, келесі жұмаға сайлаудың екінші кезеңі белгіленеді. Ислам Республикасында кезектен тыс сайлау өткізуге президенттің қазасы себеп болды. Өткен айда Ибрахим Раиси әуе апатынан көз жұмған еді. Құқық қорғаушылардың наразылығына қарамастан Албанияда мигранттарға арналған 2 орталық салынып жатыр. Олардың құрылысы тамызда аяқталуы тиіс. Бірнеше ай бұрын ел билігі Италия тарабымен келісімге қол қойған. Соған сәйкес, Италияға келген мигранттар Албаниядағы уақытша орталықтарға жіберіледі. Олар 36 мың адамды қабылдауға арналған. Апеннин түбегіне ағынған босқындар көп. Ресми Рим олардың бәрін жайғастыратын орын жетпей жатқанын айтады. Бірақ құқық қорғаушылар бұл адам құқықтарын бұзу дейді. Италия оппозициясы да шешімді құптап отырған жоқ. Өйткені жобаға көп ақша кетеді. 5 жыл ішінде келісім аясында оған 600 миллион евро жұмсалуы тиіс. Түркі мемлекеттері ұйымы логистикалық жобаларды бірлесе дамытатын альянс құрды. Тараптар жаңа құрылымды жасақтау жөніндегі құжатқа Өзбекстан астанасында қол қойды. Енді ұйымға мүше елдер жүк тасымалы мен логистикалық орталықтарды дамыту үшін бір-біріне жәрдемдесетін болады. Салтанатты шара аясында альянстың бас хатшысы және хатшылық мүшелері де тағайындалды. Сарапшылардың пайымдауынша, жаңа құрылым түркі мемлекеттері арасындағы сауда-саттықты арттыруға ықпал етеді. Сол арқылы кеден баждың бағасын төмендету, жүргізушілерге берілетін рұқсат қағаздарын электрондық форматқа көшіру және цифрлық жүйелерді интеграциялауға баса назар аударылады. Альянс мақсаттарының бірі кедендік рәсімдерді цифрландыру. Қазір көптеген халықаралық көлік логистикалық құрылымға тән мәселе, ол тек мемлекеттік органдар арасындағы ынтымақтастықпен шектеліп қалу ғана болып отыр. Бұл жерде жобаларға жеке секторды тарту назардан тыс қалып жатады. Сондықтан осы мәселелерді ескере отырып, біз аталған альянсты құрып отырмыз. Ол логистика саласындағы мемлекеттік органдармен қоса жеке секторды да байланыстыратын көпір болмақ. Ел жаңалықтармен жалғастырамыз. Ұлытаулық Гүлмира Дүкенбаева сиыр сүтінен құрт жасап пайда тауып отыр. Алғашында көрші қолаңның тапсырысын орындаған кәсіпкердің бүгінде бір ауылдың сұранысын өтеуге шамасы жетеді. Тіпті Қазақстанның әр өңірінен тапсырыс қабылдайды. Ауылдағы қарапайым келіншектің табысты кәсіпті игеруіне мемлекет ұсынған 3 миллион теңге қайтарымсыз грант қолдау болған. Гүлмира Дүкенбаеваның мамандығы тарих пәнінің мұғалімі. Құрт бизнесіне ойда жоқта келдім дейді. Ауылдастарының өтінішімен бір ауыл бір өнім жобасына қатысқан ол кәсіпкерлер палатасының қысқа мерзімді курсын аяқтап осы істі бастаған. Аудан әкімінің 3 миллион теңге қайтарымсыз грантын ұтып бірнеше бас сиыр сатып алған. Қазір ол үйінің бір бөлмесінен ашқан шағын цехта сиыр сүтінен 15 түрлі құрт жасайды. Гранттың ақшасына өзімізге қажетті құралдарды сатып алдық. Оның біреуі сиыр сауатын аппарат. Одан кейін құрт кептіретін аппараттар, өнімнің шығаруына, әкелуіне, мысалға осының бәріне қажетті заттарды сатып алуға ол бізге өте үлкен көмек болды.
Гүлмираның отбасылық кәсібі аудан жұртшылығына жақсы таныс. Күн санап сұраныс артып келеді дейді. Кәсіпкер басында сүзбе және қайнатылған құрт сатқан. Кейін тұтынушылардың тілегі бойынша түрлі дәмдеуіштер мен қымыз ірімшік араластырып жасайтын болған. Ауылымызға келген кісілерге, сәлем беріп келген кісілерге сүт өнімдерін, тамақтарын, құрт ірімшіктерін сый-сияпат ретінде ұсыну үшін сатып аламыз. Көп түрде түрлендірген және тұтынушыға ұсына білуінде өте жақсы сауаттылық бар. Тұрғын саны 12 мыңнан сәлған асатын ауданда 1500-ге жуық кәсіпкердің саны тіркелген. Соңғы жылдары қызмет көрсету саласы қарқын алып келеді. Дайын өнім шығаратын 4 ірі кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Ауыл шаруашылығына қатты көңіл бөліп отыр. Ауыл шаруашылығында сүт өнімдерін, құрт, май, ірімшік, олар ірімшік құрт түрлерінің әртүрлі түрлеріне қазір жастарымыз жақсы жетік меңгеріп алған. Одан бөлек қымызды тапсырыспенен орындайды және сату орындарына апарып, Жезқазған Сәтбаев қалаларына шейін бүгінгі жеткізіліп отыр. Бизнес бастауға немесе кәсібін кеңейтуге ниетті жастарға қолдау зор. Бұл ретте ауданда кенжелеп тұрған кәсіп түрлеріне басымдық беріледі. Мысалы, былтыр аудан әкімінің грантын жеңіп алған жас кәсіпкер балабақша ашқан. Яғни аянбай адал еңбек еткен ұлытаулықтар кәсіптігі нәсіп екенін өз істерімен дәлелдеп отыр. Елдос Кәкенов, Нұрбол Түкбаев, 24 кезет, Ұлытау облысы. Ақтөбеде кеме үлгілеу спортынан оқушылар арасында ел чемпионаты басталды. Қазақстанның барлық өңірімен бірге Ресей, Өзбекстан мен Қырғызстан елінен де спортшылар қатысып жатыр. Байрақты бәсеке аясында халықаралық достастық кубогының іріктеу кезеңі де өтеді. Жеткіншектер қайық пен желкенді кемелердің жүрдегін анықтап, су көлігі үлгілерін құрастыру шеберлігінен бақ сынайды. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Түркістан облысынан келген Елярбек Тулапбеков қолы қалт еткенде қайық үлгілерін құрастырады. Кеме үлгілеу спортымен шұғылданғанына 2 жылға таяған. Халықаралық байқаулардың 2 дүркін жеңімпазы атанды. Жеткіншек желкенді кемелерді ұнатады. Қалған парусын жинап отырмын. Жарысқа дайындап отырмын осы. Яқты, ол арқасына мотор болмайды да, желді аулайды, желкен желді аулайды да, сумен итеріс күшімен жылжиды. Яқты. Сосын ұнайды. Сазды өзенінің жағасында бас қосқан жас спортшыларға күннің құбылуы да кедергі болмады. Сіркіреген жаңбыр кемелердің жүзгішін тез тануға мүмкіндік береді дейді. Үміткерлер тартысты бәсекеде топ жару үшін бірнеше талап бойынша жүзден жүйрік шығуы тиіс. Көрмелік бағалау өтеді. Ол кемені қаншалық жасады, қалай жасады, қаншалық көркемділігі бар, сәйкестігі бар сызбамен, ол да ұпай саны жазылады төрешілермен. Одан кейін бұл бірінші этапы. Екінші этапы бұл жүру этапы. Мысалы, суда жүріп, арғары ұпай санын жинап, бұл жерде мәнерлеп жүру, жүріп шыққаннан кейін тұрақтау бағалау болады. Кәдімгі швартовка дейді оны, кәдімгі кемелерді мысалы портқа тұрақтаған сияқты. Кеме үлгілеу спортының түп нұсқа жылдам қайықтар және көрмелік бағалау байқаулары бойынша күш сынасуға 150-ге жуық жеткіншек жиналған. Су көлігінің 18 түрі бар. Оқушылар арасындағы гимназияда және Қазақстан чемпионаты жеңімпаздары мен достастық кубогының иегерлері анықталатын болады. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Ақтөбе, 24 кезет. Биыл Қарағанды облысында мектеп жасындағы балалардың 94% жазғы лагермен қамтылған. Балаларға арналған демалыс орындарының материалдық техникалық базасын қауіпсіздігін жақсартуға да күш салынып жатыр. Мақсат – оқушылардың жазғы уақытын тиімді өткізуге жағдай жасау. Тақырыпты толығырақ тілшіміз Руслан Нұрланұлы тарқатсын. Бұл өңірдегі ең үлкен салют балалар лагері. Қала сыртында орналасқан демалыс орны биылғы маусымда 1500-ден астам оқушыны қабылдайды. Мұнда балалар түрлі спорттық және өнер үйірмелеріне қатысады. Күніне 5 мезгіл тамақтанады. Табиғат аясына жиі серуендеуге шығады. Күндер тез өтеді, бәрі күшті болады. Мен бірінші келгенде кішкене ұялдым. Сосын бірақ адамдар да өте күшті. Біздің вожатайларымыз мысалы бір-бірімізді таныстырып, күшті ойнап, күшті айтады, бәрін түсіндіреді, ұрыспайды. Әр лагер ерекше оқыту әдістемесін таңдап алған, бірақ барлығында ұлттық құндылықтар кеңінен насихатталып, балалардың бойына патриоттық сезімді сіңіруге басымдық берілген. Жалпы облыс бойынша мектеп жанынан 900-ге жуық. Ал қала сыртынан 8 лагер ашылған. Оларда бірінші кезекте қауіпсіздікке баса мән берілген. Демалыс орындарында арнайы патрульдік күзет жұмыс істейді. Биыл лагерлердің материалдық техникалық жағдайын жақсартуда қолға алынған.
осы жалпы жаз маусымына 423 миллион теңге қарастырылған. Оның ішінде 200 миллионнан астамы осы қала сыртындағы және мектеп жанындағы лагерлердің жөндеу жұмыстарына, күрделі ағымдағы жөндеу жұмыстарына және де материалдық техникалық базасын нығайтуға бағытталған. Қала сыртындағы 8 лагер мен осы 200 үйлі лагердің жалпы қамту саны 7000 оқушыдан асады. Жалпы облыс төңірегіндегі лагерлерде жаз бойы 160 мыңдай оқушы демалады деп жоспарланған. Өңірде тұңғыш рет Теміртауда IT лагер ашылды. Ал Ақтоғай ауданында киіз үйлер тігіліп, балалардың санасына ұлттық танымды сіңіруді мақсат еткен демалыс орны өз жұмысын бастады. Руслан Нұрлонды, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпухар, Қарағанды облысы, 24 кезет. Ұлыбритания мектептерінде ұлттар күні тойланып жатыр. Оқушылар сыныптастарына өз мемлекеттері туралы ақпарат беріп, салт-дәстүрмен таныстыруда. Ата-анасы мен Лондонда тұрып жатқан қазақ балалары да іс-шараға қатысып, ұлттық құндылықтарымызды насихаттады. Тұманда Альбиондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы репортажы. Сара Джейн Кеннеди ағылшын тілінің мұғалімі. Бүгін ол өзі білім беретін қазақ оқушыларының мәдениетімен етене танысты. Ұлттық тағамдардан ауыз тиіп, қамзол мен сәукеле киіп көрді. Әдетте мектеп формасын киіп келген оқушылардың қай елдің өкілі екенін кейде аңғара бермейміз. Бүгінгі іс-шараның арқасында Қазақстанның салт-дәстүрлері туралы біліп жатырмын. Ұлыбритания мектептерінде оқу жылы шілденің соңында аяқталады. Жазғы каникул алдындағы айтулы шаралардың бірі осы ұлттар күні. Бауырсақ өте дәмді екен. Бізде де осыған ұқсас тағам түрі бар. Қазақстан туралы көп біле бермеймін. Сіздердің арқаларыңызда ақпарат алып жатырмын. Кәусәр және Алмасбек Қараман халықаралық журналистердің балалары. Ұлыбританияда уақытша тұрып жатыр. Мектебіндегі жалғыз қазақ ұлтының өкілдері. Лондондағы шетелдіктерге туған жерін насихаттап жүр. Хью Мидлтон атындағы мектепте олардан бөлек ондаған ұлт өкілі оқиды. Барлығы таңертеңнен ұлттық киімдерін киіп келіп, сыныптастарына тарихи отаны туралы ақпарат берді. Палестинаның өкілдеріміз еліміздің мәдени мұраларын көрсеткіміз келді. Мынау таяу шығыстан әкелінген құрма жемісі, ұлттық сусынымыз қара шаймен ішсін деп алып келдік. Бүгін балаларға Италияның ұлттық тағамы пицца пісіріп үйреттік. Қазақтар сияқты бізде де оннан жасалатын тағам түрлері көп. Ұлыбритания көп ұлтты мемлекет. Ағылшын, Шотланд, Ирланд және Уэльс халқынан бөлек бұрынғы отар мемлекеттерінен қоныс аударған ұлттардың ұрпақтары да тұрады. Жергілікті үкімет олардың тілі, діні және дәстүрлерінің сақталуына ерекше мән береді. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы 24 кезет арнасы үшін. Әзірге айтарымыз осы, амандықта жүздескенше сау болыңыздар.